Қазақстандық Камила Аймұқашева оңтүстік Кореяда таэквондодан өткен халықаралық жарыста қола жүлдегер атанды. 62 келі салмақта сынға түскен павлодарлық спортшы үздіктер қатарынан көрінді. Чхунчон қаласында турнирде ересектер, кадеттер және жасөспірімдер арасында жүлделер сарапқа салынды. Халықаралық сайысқа әлемнің 58 елінен 3000-ға жуық таэквондошы келді. Қазақстанның атына 100-ге жуық спортшы жүлдеге таласады. Турнир 14 шілдеде аяқталады. Бірінші жекпе-жекте оңтүстік Корея өкілімен, ал екіншіде Польша спортшысымен кездестім. Үшіншісінде қытайлық таэквондошымен жолығып ұтылып қалдым. Негізі бұдан да жақсырақ өнер көрсетуге болар еді деп ойлаймын.